Бүгін Татар дүниесінде балалар һәм аларның ата-аналары өчен күтелгән вакыйга. Шаян ТВ каналы тәүлек әйләнәсендә эшли башлады. 21-нче гасырда балалар каналы нинди булырга тиеш? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Студияда Венера Әйтова. Исәнмесез. Шиллан, бірінші февральнан Татарстан Республикасы президенті Рустем Нұрғалиұлы Миниханов ярдәме белән Шаян ТВ балалар каналы татар тілінде тест режимында ТНВ каналында эшли башлады. Бүгін ниһайәт, Аллаға шүкір, ул тәүлек режимында эшләүгә күше. Һәм һәммә безне дә, менә монда студиядә булган кунакларыбызны да, тамашачыларны да әлеге зур вакыйга белән чын күңелдән тәбрик итәм. Рәмилә апа, күпме көттергән вакыйга, нинди хис тойгылар? Бу көн килеп җитте, ниһаят. Әлбәттә инде бу. Ничә ел көттегез моны? Бик зур тарихи вакыйга. Чынлап та, бу безнең өчен бу моментлар, бу мизгелләр шатландыра да безне, шулай ук уйландыра да, бик җаваплы безнең үстә миссия тора. Бу минутларны, бу мизгелләрне без генә түгел, бөтен республикабыз, бөтен татар халкы көткәндер дип уйлыйм, чөнки бу безгә кирәк иде инде, безгә татар балалары, чөнки безнең татар баласы, гомумән алганда, республикада яшәүче башка милләт балалары да телевизорны ачкач, үзләренең телләрендә, туган телләрендә, татар телендә карарга тиешләр. Мультфильм шулай ук фильмнарны мин бик мәсәлән бик дулкынланам. Разилә бу менә миссия дип әйтте Рәмилә апайма. Миссиясы нидән гыйбарәт дип исәплисез? Мин әле Рәмиләнең сүзен куәтләп дәвам итим әле. Мин чыннан да үзем шәхсән бик нык көттем бу тапшыруны. Һәм миннән дә бигрәк минем оныгым көтте. Мин аңа инде күптән әйтеп кенә улайта, бабай, кайчан була ул тапшырулар, татарча тапшырулар, кайчан була алар? Гөл карусельне карап булмый бит инде. Һәм менә алар өчен, бигрәк тә беренче ярта балалар өчен бәйрәм. Бу тапшыру нинди булырга тиеш, ничек булырга кирәк, нәрсәгә кирәк ул, ни өчен кирәк? Минемчә, бу тапшыруның төп максаты татар баласын татар итеп тәрбияләү. Татар булыр өчен нәрсә кирәк? Иң беренче ул туган телен белергә тиеш. Инде ул гореф-гадәтләрне, йолаларны белергә тиеш. Аннар ул халкыбызның тарихын белергә тиеш, бүгенгесен белергә тиеш, үзенең гаиләсен белергә тиеш, шәҗәрәсен белергә тиеш, гомумән татар дөньясын яхшы белергә тиеш. Һәм әгәр дә шушы максатка ирешсә, Шаян үз максатына ирешсә дигән сүз. Тест режимында эшләгән вакытта Рәмилә апа, нинди теләк тәкъдимнәр бирүчеләр гомумән булды? Менә 10 ай дәвамында тест режимында ТНВ каналында Шаян ТВ каналы эшләп килде. Булдымы, юкмы, киң җәмәгатьчелектә дә? Әйе, безнең яраткан президентыбыз Рөстәм Нурғалиұлы Миниханов безгә ярты сәгатьтән чыгыгыз, менә сезгә мөмкинлек бар, ярты сәгатьлек булсын, чыгыгыз, эшли башлагыз дигәч, без инде җиң сызганып эшкә керештек. Һәм әлбәттә менә ярты сәгать эчендә инде ул без үзебезнең команданы тупларга безгә ярдәм итте, ярты сәгатьлек эфирны әзерләү бу беренчедән. Әмма икенчедән без мәсәлән белдек, балалар белән мәктәпләрдә бик күп очрашулар үткәрдек. Үзебезнең шулай ук укытучылар, безнең бөтен эксперт төркеме бар, әмма алар белән бергә эшләдек, бик күп эшләр эшләдек һәм үзебезнең тапшыруларны эфирга куеп, аларны карап, безгә бик күп тәкъдимнәр килде, бик күп теләкләр килде. Бының вакыты безгә бик аз дип, миңа чит илләрдән дә бик шалтыраттылар, бик күп шалтыраттылар безгә инде. Бының вакыты бик аз безгә дигән бик күп теләкләр булды инде. Әлбәттә инде вакыт күп булу ул бер караганда зур бер бәхет. Туры килә әлбәттә. Менә тәнкыйт дигәннән әлбәттә безнең кызганыч дип әйтергә кирәк, күп кенә проектларның башында да әле тумаган килеш безнең күпләр тәнкыйтьли башлый, әле күрмәгән әйберне дә тәнкыйтьли башлый. Менә конструктив критика әйтүчеләр булдымы? Әлбәттә, тәнкыйт булырга тиеш. Без тәнкыйтьне кабул итәбез. Безгә бик күп ник болай эшләмисез, ник тегеләй эшләмисез дигән сораулар булды, ләкин без һәрбер сорауга игътибар белән тыңладык. Һәрбер сорауны, һәрбер тәкъдимне без өйрәндек. Безгә инде әлбәттә бик күп сорау, сез нишләп анимация студиялар белән эшләмисез? Ни өчен сез анимация студияларга игътибар бирмисез дигән үпкәләр дә
де болды инде әлбәтте. Мен аларны аңлыйм, аларның ішләрін күрәсі келе. Біз алар білән инде ол біздің 20-ден артық анимация студиясы біздің балалар үшін тапшылар ішләрге алар білдірділер тілек. Біз алар бән жиылдық, сөйләштік, біз аларға әйттік өзі біздің шартлары бізні, біздің телевидение ол конвейер кебік бізге мәселен елына 50 кі тапшу керек. Сіз аны шия аласыз ма? Мүмкіндігіз бар ма сізнің деп енді? Әлбәтте алар йоқ, біздің мәселен біз атынаға бір тапшу шия алмайбыз. Біз елына мәселен 20 тапшуына шия алабыз, 50 кі тапшуына шия алмайбыз дегенде тәқдимлер болды. Ләкин мен аларға ышанам. Алар біздің шартларыны қабыл етіп, біздің білән бірге ішлерлер һәм біздің шартлар, біз алар шартларын қабыл етіп, бір-бірі бізді тыңлап, келешекте міне деген проектлар болар деп ойлаймын мен. Һәм ол болашақ та, чөнки әлеге кәтлі канал ашылмаған еді. Міне ол Шаян ТВ 24 сағат тәулік дәуамында ішлегеш, 24 сағат дәуамында алар бит қарайлар, аларыны қызықсыналар, шушы анимация студиялары егіре-егіре біздің білән келіп ішлерлер деген үмітті мен қалам. Сен неше ойлайсың, Данил? Иншалла. Енді біздің әни достарыбыз көбісі қазір сабырсызлық біле күтіп тұраларды. Нендей мультфильмдер болашақсың, Роза апа деп тұраларды. Нендей мультфильмдер? Мультфильмдер әлбәтте түрлі-түрлі. Менің өз балаларым да бар, әйме? Өз балаларымның тілеклерін, қызықсынларын қорап бәйелейм. Шуңа күрә біз мультфильмдеріні сойлағанда, бірінші шыратта балаларының тілеклеріне иқтибар еттік. Оларыны біргелешіп жиып, міне біз енді фокус группы деп әйтеміз, түрлі кештегі балаларыны біргелешіп жидық. Һәм енді оларға бүтін тәқдим етілетін мультфильмдеріні көрсеттік. Міне мұны қарайлы, ұшымы, жоқмы, кімдер әйе дей, кімдер жоқ дей. Һәм біз бала білен хәл етеміз, олабыз ма, жоқмы. Һәм бала тілі екен, біз бұл мультикні олабыз деген қорарға келдік. Һәм ғалимнер фикірінде, әлбәтте, біздің бик көп жиылышлар болды. Ғалимнер білен де, профессорлар білен, психологлар білен де, әтиенелер білен ойырып да, оқытушылар білен ойырып, балалар білен. Һәр кімнің де мәнфәғаты қойғыртырға тырыштық. Мультфильмдер түрлі-түрлі, Супер қанатлар, Врумис, Марин һәм оның дуслары, міне шундай бик тирән мәғнәле мультфильмдарны оларға тырыштық. Һәм әлбәтте инде сыйфаты буенча да алар камил булырга тиеш, чөнки бала беренче чиратта нәрсәгә игътибар итә? Картинкага. Һәм инде әлбәттә ул картинка бик әйбәт булырга тиеш. Мультиклар бик күп, сериаллар, фильмнар, аннары соң фәнни популяр фильмнар бик күп, химия, физика белән бәйле булган тапшырулар. Менә калса, безнең тамашачыларыбызга бик ошар дип уйлыйм. Шынанда, бүгін әлігі балалар башқа Россия каналларына, федераль каналлардан да көрелер, яқшы сифатлы мультфильмдарына, фильмдарына көрелер. Шет елдерінің кінде балалар енді оңлайлар, бүгін алар қазір башқа елдерінің кінде қорайлар. Һәм татар тілінде де әлбетті сифаты оның түбенірек болмасқа тиеш. Міне, 6-шы бөлес, 21-ші ғасырда балалар үшін татар телевидениесі, татар каналы нендей болырға тиеш? Балалар үшін. Мында мен әлбәтті Рамил апаның да Розының да сөздеріне қушылам. Өзімнің де менің кішкене балам бар, олыма 4 еш, хам ол ең бірінші шыратта әлбәтті енді мультиклар қорырға ерата. Қызғанышқа қоршы шушы мультфильмдар бүгінгі күнге қадар татар тілінде ең ойды, хам менім үшін бұл бек зор ғып күткен уақиға, бүгін Шаян ТВ телеканалы шләп келу башлау. Менімше, біз шуңа да иқтибар етерге тиеш. Бүгін балалар көбісі туғаннан бірле планшетлар, телефоннар білен ішіте. Шуңа көре мұнда телеканал болу білен бір реттен бігірек те мұнда болған бүтін контентінің интернетта болуы да бік мұхим. Чынки, мәселен, мен өзімде өз балам бойынша білем, телевизор қорамаса да, міне, ошарға отырғанда мы, яки юқларға ятқаны алдында мы, ол, міне, планшет алып, мультфильм қорарға яратайынды. Шыңа көре, біз, мәселен, міне, қазір Ешлер-Ешлер министрлығы үшқанан берле, түрлі ошық, шындай, кеңешмәләр ұйыштырған едік, һәм шуларның берсе яш әнилер белән булды, һәм шунда аларның күбісі, менә безгә, без рәхәтләнеп балаларыбызга татар теле өйрәтер идек, ләкин кызганышка каршы менә шундый контент юк дигәннәр иде. Шуңа күрә бик сөенешле хәл инде менә шул. Хәзер бу тел белмәүгә сәбәп булып кала алмаячак инде, иншалла. Фирүзә, сайт турында сөйләшә башладык, әмма менә әлеге мәйданчык бар. Бу мәйданчык башкалардан нәрсәләр белән, кайсы яклар белән аерылачак, нәрсә көтергә аны? Менә аңа хәтле әйтәсем килә, әйтеп киттеләр, менә сатып алабыз чит илдән мультфильмнар дип. Менә чит илдән ни өчен сатып алабыз? Чөнки безнең әлеге вакытта, безнең Татарстаныбызда, әлеге татар мохите арасында татар мультфильмнары юк. Бик әз генә әле алар менә 3 ел элек, 5 ел элек әле яңа керә генә башладылар. Ә менә инде татар уеннарына килсәк, монда инде бер сүздә эндәшмичә генә калырга кирәк. Чөнки әлегә кадәр аның кирәклеге дә юк иде.
Әлімні шуңа көрі қазір біздің сайтыбызда татар ойнары да болашақ. Біз бік тілейбіз татар ойнарының да ұрнашуын өзі біздің сайтыбызда. Шуңа көрі енді мені бірінші ойнарыны енді ясы бошладық. Бізге бірінші ойынларын Октаныш гимназиясы ясы башлады. Бірнеше. Мәлекен, айтады. Сіз нені ойынлар хақында бар? Ойынлар, татар ойынлары, мәселен, кішкене балаға айтып кеттігіз. Планшетта отыралар, телефонда деп. Олар телефонны, планшетіні қабызалар, алар татарша сөз білмейлер. Ошалар аны хаманда, мәселен, харифлерін үйренеді. Кірелер Шаян ТВ.ру сайтына. Шаян ТВ.ру сайтына кірелер, ойынлар бөлігіне кірелер. Сіз әйтерсізіне, неші күнді бола, неші күнді келіп жетсен аларға ауыр бола деп. Йоқ, біз сайты бізді бары тек болалар үшін үшедік. Не үшін бары тек деп әйтем, әгер де болалар кірі алылар екен сайтқа, демек енді әте әйінлер де кірі алығылар. Менің ұламыша бірнің де қотлаулық болмас, әгер бола да кірі алғаш, әте әйінлер әлбәтті кірелер енді. Болалар кірелер сайтқа, бір екі тапқыр түймеге босуда енді ойынлар бөлігіне кірелер, татарша ойынларыны ойнылар, татарша видеоларыны, татарша мультикларыны қорырға мүмкіншіліклері болашақ болаларының. Хәм бұл тапшыруларды да онда көріп болашақ. Әйе, біз тапшыруларын әлбәтті шында қояшақ біз. Хәм әлі ең мүхім шуғай, мүхім әйбірсі болып тұра сайты бізнің ұлда болса, бізнің түрлі елде ешеуші татарлары біз Шаян ТВ каналын 24 сағат ішінде қорай алашақлар. Онлайн режимінде. YouTube каналы болашақ мұ? YouTube каналы. Міне бүтін күші айта YouTube, YouTube тие. Міне біздің шынды мақсат болдырасы біз келе. YouTube-қа кірселер бұалар бетінде аңында ұрысының қориялар, инглистерінің қориялар, аларында 18 плюсында қорыға мүмкенлер, бошқа түгі ярамаған видеоларда қорыға мүмкенлер. Әбіз мен өзі біз бұаларының шақырасы біз келес сайтқа. Сайтқа кірелер, аңда болашақ яңалықларда, аңда болашақ ойынларда, аңда болашақ топшырылар, мультфильмларда, қам шулайық енді келешекте Йоқ, әлбәтті, біздің бетінде түрлі шығанақлардан қарауға тиешілер бағалар. Ол біздің Таттелеком кабельшілдеріне де болашақ шылай. Біздің ең мұхиме ол Шаян ТВ.ру сайтында. Біз бік көпкіне кабельшілдерлері бен сөйлешулер қазір алып барашақ біз. Келешекте біз аларын әлбәтті тамашашыларға айтешек біз енді. Ләкен мені түп шығанақларын біз айттік, қоян қарауға мүмкін. Әлбәтті, өзі біздің Шаян ТВ каналының іштимағи совет шурасы бараймы. Біздің Рәзіл абы бізге күштенешілер мәкелген көріп тұрам. Мәлігі күштенешілер, әм күстейлар тұрында сілешу бізді біз дауам етір. Біз рекламадан соң бізден айырылмағыз. Татарстан Яңғы Асыр каналында тойауының ұқтасы тапшыру. Біз дауам етті, біз рекламаға кеттір олдыннан Рәзіл абының күштенешілері хақында сілеша башлаған едік. Татарда ғымен күштенешісіз 20-лер қонаққа шылайды, Рәзіл. Рәзіл, ұлым, қойада болса барсаң, қонаққа әр вақыт күштенеш білен бар, бұш қолдан бар ма деп айтайды. Міне, іштимағи советінің отырышында мен уағда берген едім. Мен Ялқын журналында ши башлағанда тәржіме айта башлаған едім. Бүгінгі күнге қадар мен дүния халықларының 300-ден артық әкиетін, қысқа-қысқа әкиеттерін татарша тәржіме айттым. Мен оларды 3 кітап етіп бастырып шығардым. Балаларының, міне, мен өзімнен білем, балаларымнан, ұрықларымнан білем, ең яратқан нәрсесі мультфильм һәм әкиет. Сіздің әкетлеріні тыңлап, қарап үстіге ейін. Хәм ойын, білгілі. Міне ойын дегеннен ойынлар түрді болырға мүмкін. Негіл шабы бері қашышлы ойын ойынлар ғана түгіл. Міне интеллектуал ойынлар деп әйттілер әбетәлім. Міне мәғлуметті ойынлар да болсын еді. Мәселен, балаларының бік те, міне менің ұнығымның шахмат ойынларға үйренесі келе. Шында қысқа-қысқағын айтып, дәрістер беріп, башқа түрлі ойынлар. Сондай басшыны ішіле тәтілген ойынлар керек менімше балаларға. Зихін үшін керек. Онлар, иә, канал кеңесші де болсын, бұл Onlar tağın bir big mühim nərse, Tatar xalqı biti ol, big zor xalq ol, bütün dünyaga sibilib yaşay. Mənə, nindir bir jayın tabırgaydı, siddəgi Tatar ballarında mənə şuşu tapşırıqa kırtıp jibəri. Olarga Tatarstandağı ballarını kürsətü gülətü gül, onların üzlərində kürəsik gəlbid. Mənə, mənə bir kişi barıb, Ramiləmə, yəyəsə başqa kişimi barıb, andağı ballarını iştirib, Qazaqstanğa mı, Qırgızstanğa mı, Qıtayğa mı, anda bilməyəm, Amerikağa mı, Finlandiyə barıb, ondağı ballar bilənə bir tapşırıq iştirəqaydı. Biz özümüzün xalqının ballarga kürsətəlidək, nindi zor xalq, nindi түрлі қалық болуын. Рәзілі бі, бұлынды техник шаралар білен, біз аларыны тілесе қойсы мезгілді көрі алауыз. Мен алар бізге сәлем жібергенер, едегізді видео коментарий қора бұзық. Мұнда Франциядан әнілерге қонаққа қайтқайш, Қазанда біз өзі бізге аштық, бүйкіне яңа канал.
Шаян ТВ деген мен бик ұшады, потому что менің балалар сөйлеше французша, айрыша, өзім татар болғаш, мен бик интересно оларға менің культурымды ашырға. И біз мені аштық Шаян ТВ каналында татарша мультфильмдер, андалығылар рахатланып қарылар, и Ирана башладылар. Меніңше, шетелдегі көп кіне тотарлар әлігі фикірге қушылалар. Данил, мені медиа сферда шлеуші кіші боларақ нәті бұл, әтті боларақ та мені сұрау бересі келе. 21-ші ғасырда болар үшін телевидение хиштексіз мәнінде сифатларға ия боларға тиш. Мені анан башқа бұл алмай деген. Мен қалса мұнда телевидение ғына түгіл, балалар телевидениесі нендей боларға тиш деп айма. Шынки балалар ең ауыр аудитория олай ма. Ғой мен мысалым, юмор ол ауыр айма, юмор ауыр үлкі, қам балалар ауыр үлкі. Әлі олыларының нешіктерді мәжбүр етіп табыла, нешіктер үгітіліп табыла. Балаларының сен бір нешік алды алмайсың. Алар яқары, яқарамайсың. Алар сен аңлатмай шақтан еққарамағанларын. Бұл канал торында айтасым келе, бұл енді шақты сұңарған адым еді. Тегі үшілерге керек ме деген сөзден төгіл, енді көптен керек еді. Біз енді, мәселен, татарша сөйлеше тұрған баланы көріп болмай бүгін. Міне, әтиянесі білен бәлкі ол татарша сөйлешкен балалар бардыр әлі. Әміне ұрамда, екі баланың бір-бірсі білен татарша сөйлешкен көргеніңіз бар мұ бір әргіз? Юғанда, әйімі? Бар, оаздыр енді аңдайлар. Бүтін әйбі өкебейті. Мені көргенім ең, бәлкі, бұны ең, қызыл китапқа күртірілігі, әйімі? Бір пессимистлікқа берілмеген. Йоқ, йоқ, мен реалист, мен пессимист өгіл. Қазір бар, біз қарасақ, не үшін бұлай дейбі, әйімі? Екі фактор бар. Біріншісі, бала башта татарша сөйлешеді ғайлада садиққа кеткеш рушейленіп қайта. Біріншісі, әйімі? Екіншісі, карусель деп атығындағы хам YouTube. Хам YouTube-ның әлі тағын бір құрқыны шай бірі бар. Мұна біз қазір тігі тіл торында сөйлешіп, зайыма Шаян каналы мұнаны бәлкі біраз тегізілер. Социал тігі айырма құрқыны шай бар YouTube-та. Мәселен, YouTube-тағы каналлар, балалар қарайлар, анда мескеттелар, фәләнлер 9 миллион подписчиклары бар. 15-ар, 20-ар миллион бір. Анда нәрсе көрсетелер? Мұна біз Дубайға келдік әлі. Мұна біз анда 100 мінлік машина алдық әлі. Айда ашып қарайық. Хан бала мұны қарайда, ойлай, мен нәрсәр дұрыз ғайләді тумаған мұн бұғай деп ойларға мүмкен. Шылай бет. Бұл қәрлеріні, анда каникул сайын, анда шетелге еруілеріні, анда 5-10% қалық қына, қараушыларғына көре ала. Шыңа көре бек қорқын шай бір. Олылар әлі аны біраз шамалай ала, мәселен, бұл күрші менен яқшырақ яшы, мұсын ашарырақ, мен нормальды деп әйтірген мүмкен, әйімі? Баланың енді көгіліне шулай бір кірі. Мені карусель каналы, Шаян каналы, мен ойлауым шамына шушы социалнеге бөлмешегіне қатлауларға балаларына, әйімі? Нендейдір мені продуктив контент болдырға. Нәтижелер. Шынанда, мұнда бік көп бұрышылар тұра, Рамиля апа. Әгер де олсақ, ешін 0-ден олып, біздің 15 ешке еше болылар, үшін ясал әлігі телеканал. Міне, оңашыла анда, яңа туған болылар үшін анда 2, 3, 4, 5, 6, 7, хатта 10 ешліклерді әлі тұтып тұр бұла, еме? Қазіргі 14-15 ешлік болылар бетінде оларына бік қиын тұтып қаларға, оларға бетінде паспорт бергенлер, олар паспортлы, олардың қызық сұмылары екінші түрлі. Мен олардың нешік тұтып қаларға өлесіз? Әлбетті, мәселен, яшөсмірлеріні сіз жәліп италмайы шақсыз деп әттілер, мәселен, шақсан менің өзіме де. Бұл тапшылар ашсағыз балар үшін, яшөсмірлер үшін қатнашырға кіші келмей ешек деп әттілер. Лекін, мәселен, біз оймақ тапшылын аштық, аның алып барушысы Шылайық авторы Фирузия мұнда. Шылайық, біз ақыл батыл тапшыру интеллектуал яқтан, мәселен, біздің бүтінісінде әйтіп бітіріп болмай. Мәселен, қәліп деген біз яңа тапшу аштық, яңа ол біздің татар, еш татар бұн, анда жиылайынды біздің. Хәм әлбәтті әшуші проектқа қатнашушылар бік көп келелер. Әнішік жәлі бітесіз олар? Біз аларының, мәселен, біз бітін сәләт ұйышмасы білән үшлейбіз. Біз бік көп ұйышмалар, иділ яшлер ұйышмасы білән үшлейбіз. Біз аларға мұражаға айтайбыз. Ғумен алғанда, өзі біздің инстаграм, біздің шілтәрі бар айымы. Шол инстаграмнан біз түрлі бәйгілер ұйыштырабыз. Біз бітінді қазір көптен эфирда, инстаграмда, балалар бітін инстаграмда қазір ұтыра. Біз шының жәліп итәбіз, мен шушы инстаграм аша. Хәм бік көп келелер. Бәлкен мен ялғышандыр, жоқ ма? Жоқ, мұна әлі үстіпті әйтіп кетесім келе, мұна сіз әйттіңіз, нешіксіз тұтып тұрашақсыз 15 ешлік, 16 ешлік бағаларыны?
Чинки 15-14 яшлык балалар алар бит инде хәзер. Әйтәсем килә, минем хәтта 50 яшлык, 60 яшлык күрше әби бабайларым да татар каналларын, татар мультфильмнарын карап алар беренче рәттә инде, алар сездә юк. Сездә аудиторияда пиарщиклар. Менә шунсын әйтәсе килә, безнең тапшыруларыбызны менә шушы яшьләр ясаячакта, яш үсмерләр. Без аларны безгә тартабыз, ясагыз, булышыгыз безгә дип, әйме? Кемдер журналистика белән кызыксына икән, кемдер киләчәктә журналист булырга тели икән, үзен телевидениедә сынап карый икән, рәхим итегез, безнең ишекләр ачык. Менә бүген безне карап утыручы тамашачылар арасында мин дә шундый сәләтле, таларча яхшы сөйләшәм, креатив идеяларым ташып тора диючеләр кая? Мөрәҗәгать итсеннәр бармы? Безгә мөрәҗәгать итсеннәр һәм беләсең, безнең төп бурычларның берсе шулай ук бөтен балаларны берләштерү һәм менә шундый аралашу мәйданчыгын булдыру. Телевидение ул телевидение гына түгел, ә менә монда сәләт оешмасы кебек мәсьәләне һәм та башка теге балалар, яшьләр оешмалары кебек үк телевидениедә Шаянтовада да балалар, яшь үсмерләр җыелышып, бергәләшеп тапшырулар ясап, аралашып, менә күңелле чаралар оештырып яшәсәләр. Бу дәле өстәүенә тагын бар да әзерләү булып торабыз бит әле безнең. Гомер буена без барыбыз да Рәмилә апа Сәхәбетдинованың шушы мәктәбеннән узган кешеләр, ул вакытта әле безнең балалар һәм яшьләр редакциясе иде, хәзер инде аның соң яш ТНВ, хәзер инде менә Шаянтова һәм масштаблар үзгәрә, димәк, монда килергә теләүчеләр дә күбрәк булырга тиеш. Әйе, бик күп без бит инде 3 яшьтән алып балалар белән бик рәхәтләнеп эшлибез. Алар киләләр, аларның телләре ачыла кайбер кешеләрне. Кемдер мәсәлән инде шулай татарча сөйләшергә каядыр аның мохите юк икән, мәсәлән, ул идә генә сөйләшә, телевидениега килеп дә бик күп сөйләшәләр, бик күп аралашалар. Безгә бик ошый шулай безнең балаларның. Башка милләт вәкилләре дә килә. 10 ел шушында эшлисез, шуннан да яшьләр белән инде балалар килеш сезгә килә, без инде үз барыбызда. Менә Шервинтның, Михаил Шервинтның әйткән сүзләре бар. Элек безгә театральныйга килгәндә безгә русча әйтәндә надо было раскрепощать, хәзер нужно закрепощать дип әйтәме? Мин дә аның сүзләре белән әйтәм. Ә сез нинди тенденция сизәсез безнең балаларда? Мин балаларны бик яратам, яшьләрне бик яратам. Чынлап та алар белән аралашу, мин алардан өйрәнәм, алар миннән өйрәнәләр инде әлбәттә. Аларның мин һәрбер бала сәләтле бала бит инде, сәләтсез балалар бу юк бу дөньяда мин саныйм. Аларны төрле яктан ачырга була. Телевидениеда мин генә эшләмим, безнең бик зур коллектив, безнең бик күп безнең операторларыбыз, режиссерларыбыз, тавыш режиссерлары да барсы да барсы балаларны бик яраталар, түзәләр барсына да мин аларга бик рәхмәтлемен. Әлбәттә, менә хәзер сез бит үзегез дә үсеп җиттегез, менә Розалар да, аларның хәзер үзләренең укучылары бар. Безнең Ризә Хәсәнова бар, бик күп. Менә шундый безнең бар редакторларыбыз, режиссерларыбыз үзләре балаларын тәрбиялиләр инде. Мин бик шатланам һәм Шаянтовның киләчәге бик өметле дип саныйм. Әлбәттә. Бу әле мәктәп ачылу кебек тә, шулай бит. Тагы бер бик зур мәктәп. Бала үзен бер кашында бәләкәй дип хис итми. Менә син әйтеп карасың, син бәләкәй ел юк, мин зур ди ул. Шуңа күрә балалар белән бик җитди сөйләшергә кирәк. Гел уен уйнап кына түгел, гел мультфильм генә түгел. Җитди тапшыруларда булырга тиеш, җитди мәгълүматларда булырга тиеш аларга. Шу гел балачык әйтеп карасаң, ул бу бәләкәйләр карасын ди ул. 5 яшьлек әйтә, 4 яшьлек, 3 яшьлек карасын ди, чөнки ул үзен зур итеп хис итә. Аннары тагын бер нәрсә, бала кеше ул һәр вакыт кемнәндер үрнәк алырга тырыша. Ә ул кемнән үрнәк алырга тиеш? Акыллы кешеләрдән, талантлы кешеләрдән, атаклы кешеләрдән. Менә аларның ничектер формасын табып күрсәтергә кирәк. Бер кеше әйткән бит, Лев Николаевич Толстой әйткән, балалар өчен ничек язырга кирәк дигәч, балалар өчен зурларга язган шикелле язырга, әмма яхшырак язырга кирәк дигән. Менә без сезнең тапшыруларыгыз да иң яхшысы булырга тиеш. Әлбәттә, әйтеп китергә кирәк, каналның партнерлары хакында да Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы, Казан Идел буе федераль университеты, Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстанның мәгарифне үстерү институты, Татарстан Республикасының мәдәният министрлыгы һәм Татарстанның яшьләр эшләре министрлыгы һәм башкалар. Ялсын. Минемчә, тагын бер мөһим уй, менә ул тел сыйфаты, бу каналда булачак тел сыйфаты. Чөнки әлбәттә инде татар телендә әдәби тел булырга тиеш, чөнки бу каналны карап безнең балаларыбыз матур итеп сөйләшергә өйрәнергә тиеш. Ләкин шул ук вакытта монда артыгы да булмаска тиеш. Менә мин үзем мәсәлән ТНВ каналын
қорап үскенде кішкіне вақытта, қой бір вақытта, мәселен, сериалар қорарға жетіше дүрем. Хәм, міне, Хоманда қатырды, ол екі сөз. Кәхуе ішесің ме деген сөз, хәм, сен нешік алай үшлерге жүр әт иттің деген сөз. Менің, мәселен, әтейім де, әнейім де татарлар, әбей бабай білен үстім, татарша яқшы сөйлешем деп ойлым, ләкін ғымырды, мен шынды күнделік тұрмышта анды сөздер ішіткенім юг ойды. Хәм, менімше, мен анды сөздер бік артығын көп болса Шаян ТВ телеканалында, ол балаларының, еш өсімірлерінің ауыр болашақ. Дұрыс айтасынан да, ол дұрыс, сіз айткен тіл дұрыс тіл, ол әдәби тіл, әмелеке сөйлем тілінде ғадырек. Ғадырек бұларға тиеш, ғады сөйлем тілі. Екінші жақтан, мен шол сөздерінің қойын білерейін тағын. Әйе, бір қорағанда шулай, лекен... Есіңізді қалған ба шолсында? Лекен мен шушы топшыруда әйттім бір, мен екінші тапқыр аңыншы, әніге әйтедірейм, әні сен мен кәхуа ясап бересің деп, анары нешіктір қызық-мызық язап шулай айтып күлдік кіне ол сөзді. Кәхуа жүрет етті ол біздің татар тілінде қолланылатыр басында. Бәлкі аларына әкірін-әкірін кірте бара керектер. Біз еш уақытта Татарстан Китап издательствесі деп азалар еді. Татарстан Культур министрлігі деп азалар еді. Мен көз алдына кетіре алмайдым Татарстан Мәдениет министрлігі деп азаларын. Бір заман яза башладылар, қазір Культур министрлігі деп айтқан кіші де жоқ. Мәдениет министрлігі. Татарстан Китап издательствесі деп айтқан кіші бар ма? Жоқ. Татарстан Китап нәшрияты. Біз ол уақытта нәшрият деген сөзін білмедік. Әкірін-әкірін кіріп кетті һәм ғалати сөзге орылды. Не үшін біз балаларының тілеклеріне шығып үшлерге тиішімі телевидіне, я болмаса, біз оларын тәрбиелерге тиішімі, бізден қорап үйренірге тиішілерімі, мұн тұрында мені өлім әлі сұңғы мәртәбе жиылышу біз болмас. Шолайда біз зұр ұңышлар тілеп Шаян ТВ каналына, біздің барлық мәні дұсларымызның әлігі зұр бәйрем білен қытылап, сау болашабыз, есен емін болығыз.